Әлемнен бірер хабар. Германия астанасы Берлинде жүздеген адам шеруге шықты. Олар Ресей, Украина қақтығыс салдарынан энергия көздері мен тауар бағасының өсуіне қарсы. Соңғы үш күнде мұндай наразылық акциясы екінші мәрте өтіп отыр. Шеруге шыққандар биыл көгілдір отын құны 50%-ға қымбаттағанын айтады. Көпшілігі үйлерін жылыта алмай отырғанын және жағдай нашарлап бара жатқанын айтып шағымданды. Сондай-ақ Ресей, Украина қақтығысын бейбіт жолмен шешуге үндеді.